Жоғарғы оқу орнының табыстылығын бағалаудың басты критерия оқу бітірген студенттердің жұмыспен қамтылуы. Жалақысы жоғары жұмысқа орналасуы деген болатын елбасы өз жолдауында. Осы орайда Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бітіруші түлектерге арналған бос орында жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Бітіруші түлектер үшін жыл сайын ұйымдастырылатын жәрмеңке форуммен басталды. Форумның ашылу салтанатында Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры Дария Қожамжарова сөз алып, жоғары оқу орындарының жұмыспен қамту мәселелері бойынша негізгі іс-қимылдарына баса назар аударуды ұсынды. Жыл сайын 4,5 мыңға жуық түлек түлеп шығатынын, жұмысқа орналасқан түлектердің пайызы жылдан жылға өсіп келе жатқанын жеткізді. Сондай-ақ белсенді жұмыс беруші мекемелер мен компания басшыларын алғыс хаттармен де марапаттады. Жәрмеңкеде биылғы бітіретін түлектердің жұмысқа орналасу пайызы жоғары болатынына сенімдімін. Өйткені өндіріс орындары бүгінгі таңда біздің университетімізге келіп, мамандықтарымен жеке-дара танысып, солардан жұмыс алам деушілер өте көп. Біріншіден бізді қуантатын қазір мына теориялық білім мен практикалықты бір-біріне байланыстыру мақсатында өндіріс орындары өзін бізге шығып, яғни студенттерді өндірістік практикаға қабылдап, ары қарай жұмысқа орналасып кетуге біз бар мүмкіншілігімізді жасаймыз деген ниетпен келіп жатқан ірі компаниялар өте көп. Соларды айта кететін болсақ, мынау Қызылордада ашылған семет заводы, олар мына силикаттық материалдар мамандығы бойынша бітіретін студенттерден жылына 15-20 студенттерді жұмысқа қабылдап жатыр. Қазфосфат қабылдап жатыр. Стандарт семет, мына өзіміздің Шымкенттегі мұнай заводтары, сонымен қатар кіші және орташа өндіріс орындарының барлықтары студенттерге деген қызығушылық өте көп. Жақында ғана Жамбыл облысынан арнайы білім департаментінен келіп, біздің бітіруші түлектермен кездесіп, яғни педагогикалық мамандықтар бойынша бос орындарын беріп, олармен де алдын ала сөйлесіп, өзі жұмысқа алуға ниеттеніп, олар келісімдерін беріп отыр. Өздеріңізге белгілі, қазіргі таңда Қазақстандағы болып жатқан негізгі жұмыспен қамту оңтүстіктің жастарын солтүстікке қарай жұмысқа орналасу мақсатында солтүстік Қазақстан облысынан бүгінгі жәрмеңкеге Тимирязев ауданының мәслихатының депутаты келіп отыр. Ол кісілерге ауыл шаруашылығы мамандықтары бойынша, инженерлік мамандықтар бойынша мамандардың жетіспейтіндігі бос орындарын бүгінгі біздің бітіруші түлектерге ұсынғалы отыр. Мен ойлаймын, бүгінгі осы жәрмеңкеден кейін біздің студенттеріміздің көбі осы жәрмеңке аясында болашақ өздерінің жұмыс орындарын табады деп ойлаймын. Жиында компания мен кәсіпорындар басшылары, мектеп директорлары өз ұйымдары жайлы презентацияларын таныстырып, бітіруші түлектерді жұмысқа шақырды. Жас маман 2019 бос орындар жәрмеңкесі университеттің бітіруші түлектерінің жұмысқа орналасуына көмек көрсетеді. Бүгінгі жәрмеңкеге облыс көлемінен 200-ден аса жұмыс беретін компаниялар мен мекемелер қатысты. Мақсаты жоғары оқу орындарының түлектері мен мегаполис жастары арасында жұмыс сыздықты азайту. Биыл қысқа сессиядан кейін Тұрақмәди компаниясында іс тәжірибе өткіздім, және сол компанияның басшысы Ахмет Дәуренбек ағамыз осы биыл жастар жылы болғаннан кейін маған мүмкіндік беріп, инженер құрылысшы мамандығына қызметке қабылдау туралы бұйрық шығарып, енді қазіргі таңда сол құрылыс алаңында қызмет атқарып жатырмын. Жұмыспен қамту ярқымыз өзі жақсы, қазіргі жас мамандарды жұмысқа қабылдау үшін қазіргі таңда тәжірибе қажет сұрайды көп жер. Ал тәжірибе іс жүзінде жастарда жоқ, оны жұмыс алаңында ғана, жұмыс орнында ғана ала алады. Сол үшін мына вакансия жастарға беріліп жатқан мүмкіндік қой бұл. Бұл мүмкіндікті жіберіп алмауымыз керек. Қысқасы, оқу ордасында өткен жас маман 2019 шарасы жұмыс берушілер мен университеттің осы бағыттарда дамуына және өзара ынтымақтастық қатынастардың нығаюына үлкен үлес қосуда. Бүгінгі өткен жәрмеңке соның айқын дәлелі. Жұлдыз Ілияс, Нұрберг Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.